жаңа оқу жылы еліміздегі мектептердің 41% үшін сын кезеңі болмақ. 2000-ға жуық білім ошағында 10-11 сынып оқушылары кейбір ғылыми пәндерді ағылшынша оқи бастайды. Бұл сандар Нұр Отан партиясы білім және ғылым комиссиясының отырысында белгілі болды. Жиынға қатысқан білім және ғылым вице-министрі Асқар Аймағамбетовтің айтуынша, 1 қыркүйекке дейін 7000 мұғалім жаңаша сабақ беруге дайын болады. Одан кейінгі меже 2019-2020 оқу жылына қарай мектептердің 60% мен 12000 педагогты дайындап үлгеру. Дегенмен басты мақсат сан емес, сапа. Ол үшін дайындық жұмыстары 5 бағыт бойынша жүріп жатыр. Олар химия, биология, физика және информатика мұғалімдерін қайта даярлау, ағылшын тілі ұстаздарының біліктілігін арттыру, мектептерде үйірмелер ашу, оқулықтар даярлау және болашақ ұстаздарды университет қабырғасынан бастап жаңа жүйеге дайындау. Соңғы бағыт бойынша қазір 5000 студент білім алып жатыр. Министрліктің оптимистік мәліметтеріне қарамастан, комиссия мүшелері күдіктерін де жасырмады. Бүкіл тілді үйретеміз, жаңашылдыққа жүгіреміз деп баланың миын қойыртпаққа айналдырып, одан дүбәрі шықпасына кім кепіл? Мұғалімнің өзі 5 жыл оқып, мысалы химия, математиканы оқып шықты делік. Бірақ ол ертеңгі күні ол 9 айдың ішінде ағылшын қалай үйреніп, ол және ол пәнді балаға қалай бермек? Сондықтан да бұл жағында сараптау қажет.